Қасиетті Рамазан айы қарсаңында жасалған сауапты іс. Уәлиханов ауданының жастары 2 миллион теңге көлемінде ақша жиып, үйлері ескірген ерлі-зайыпты зейнеткерлерге жаңа баспана сатып әперді. Бұл игі істі Кішкенекөлдік жеті азамат ұйымдастырған. Жан жайсаң жерлестеріміздің бастамасы жайлы келесі бейнематериалда. Мына үйдің іргетасы жерге кіріп, шатыры ескірген, қабырға мен терезелерде тозыпты. Ішке жыл 12 ай жел кіреді. Осы баспанада жайхиндер отбасы өмір сүріп жатыр. Жастары 70-ке жақындаған ерлі зайыптылардың балалары қайтыс болған. Ал ағайын туысы сонау Батыс Қазақстан облысында тұрады екен. Қариялардың жағдайын жергілікті жастар жақсы біледі. Сондықтан олар зейнеткерлерге көмектесуді шешкен. После того, как мы создали страничку в Instagram и выложили... Үйдің нашар жағдайын видеоға түсіріп, Instagram әлеуметтік желісіндегі қызылту көмек парақшасына салдық. Видео өте көп қаралым жинады. Зейнеткерлерге көмектесейік деген жандар көп болды. Бастапқыда тұрғындар 5-10 мың теңгеден ақша аударды. Осылайша 4 сағаттық ішінде шоттағы қаржы 300 мыңға жақындады. Сол сәтте қарияларға арнап басқа үй сатып алу үшін қаражат жиналатынына сенімді болдық. Күн артқан сайын түскен ақшаның көлемі ұлғая берген, көп кешікпей еріктілер жаңа баспана іздестіреді. Сөйтіп 4-ші күні өздерінің көңілдерінен шығатын нысанды табады. Баспана 2 миллионға бағаланыпты. Жастар бір жұманың ішінде жиналған қаражатқа 3 бөлмелі үй сатып алып, отағасы Ермек Жахиннің атына рәсімдеп береді. Қазақ еліне осындай көмектесіп жатқандарына көптен рахмет. Бәріне бақыт, еліміз аман болсын, болашағымыз бар. Сендерге де ұйымдастырған шеттерге де көп рахмат. Еріктілер мұнымен тоқтап қалмақ емес. Олар алдағы уақытта өзге де көмекке зәру отбасыларға қол ұшын созуды жоспарлап отыр. Дана Сәлімқызы, Ақтолқын Сұлтанханқызы, муниципалдық телеарна.